450-ден аса таптым. Bir günde? Bir күнде. Клиент мен бетіме қарап тұрып айтады, менің қазір пистолетім болса сені атып тастаушы едім деп ше. Осындай комбинезонды киіп аламыз. Пультқа батарейкасын салып, сондай жұмыстардан 55 доллар алып кетеміз. Алдында қазақстандық номерімізді қойып қойғам осылай. Бірінші тамақ тасыдым. Армысыз ағайын? Өзі 20 жаста. Бірақ жас болса да бас болып, Америкада үлкен жұмыстар атқарып жүр. Осы елдің азаматтарының алғысын алып жүрген, солардың интернеттерін настройка жасап, қосып, телевизорларын қосып беріп жүрген бір жігіт бар. Оның есімі Әлишер. Бұл азамат туралы неге айтып отырмын? Себебі бізде 20 емес, 25 жаста әке-шешесінің мойнында отырған азаматтар көп қой. Соларға мотивация болсын, солар содан сабақ алсын деп, осы жігітпен бүгін бір кездеспекпін. Әлішерді көруге дайынсыздар ма? Егер дайын болсаңыздар, кеттік. Әлішер келе жатыр. Мигалкасын қосып алып. Әлішер, қалайсың? Ассалаумағалейкум, жақсы қалайсың? Уағалейкум ассалам. Қалайсың? Жақсы. Жағдай жақсы ма? Қалай? Бүгін күн қалай өтті? Күн жақсы өтті. Көп болды. Бәрекелді. Қазіргі уақытта енді уақыт тауып, халыққа мынандай интервью бергеніңе рахмет. Келіскеніңе, мынау сенің 20 жаста екеніңді халыққа жаңа келе жатқанда айтып қойдым енді. Бірақ сол осы 20 жасар, 25 жасар азаматтар қаншамасы әке-шешесінің мойнында отыр ғой енді қазіргі уақытта. Ол енді бар жағдай. Енді сен мына жақта өзіңді өзің сүйреп, шет елде жұмыс істеп мынандай қызметтер атқарып жүрсің. Сенен бір сұхбат алғым келді. Сенің жасындағы адамдар сені көріп инспирейшн дейді ғой, мотивация алып, ұмтылсын, міндетті түрде Америкаға шақырып жатқанымыз жоқ бәрін. Бірақ Қазақстанда болса да оянсын ертерек деген ойымыз. Енді Америкаға қашан келдің, қалай келдіңдер, сол туралы айтып берсең бізге. Жалпы Америкаға 2022 жылы келдік. Отбасымызбен бірге. Грин карт жайлы білмегенбіз бұрын соңды. Тәтем тұрып келген, 1 жыл бойы Нью-Йоркта, кейін бізге айтып, осындай грин карт деген лотерея бар, соған қатысып көріңдер, ойнап көріңдер деп, соған қатысып, қалай айтсам болады, бірінші попытка дейді ғой. Бірінші попыткадан ұтып келдік. Қазір тұрып жатқанымызға 1,5 жылдай болды. Америкада 1,5 жыл болды. 1,5 жыл болды. Жақсы. Ең алғаш үйді қалай тауып алдыңдар өзі? Негізі біздің жаңағы ата-анамның семейный друзья дейді ғой, отбасылық достары бар. Солардың балалары осы жерде тұрады, осы штатта. Кейін олар бізге айтып, осы жерде күшті, жаңағы бағалары да күшті, тиімді, осы жерге келіңдер деп, солар бізге көмектесіп, басында да жол бағдар беріп көмектескен сол кісілер болатын. Яғни қиналған жоқсыңдар? Жоқ, қиналған жоқпыз. Көмектескен адам болды. Өте жақсы енді. Барлық адамда ондай мүмкіндік бола бермейді. Енді сен келген кезде бірінші жұмысың қандай болды өзі? Не жұмыс істедің? Бірінші жұмысым жалпы көп адам жұмыс істейді ғой басында, жаңағы доставка. Бірінші тамақ тасыдым. Көп емес. 3-4 аптадай тамақ тасып жүрдім, құр жүрмейтіндей. Сөйтіп, кейіннен жаңағы кабельщиктің жұмысы жайлы маған айта бастады. Соған қызығып, неге көрмеске деп өзім сынап көрейін деп, жаңағы 1-2 апта жүріп көрдім басқа жұмыс істейтін адамдармен. Басында көп ойландым негізінде. Кірсем ба, немесе басқа жұмысқа көретін шығармын деп. Ойланбай кірдім. Қазір енді шүкір. Баршаңызға ассалаумағалейкум. Мінекей таңертең осылай заказға келеміз. Адресті көрсетпей қойын. Өстіп мінекей телефонға навигация қойып алып, адресті іздейміз. Егер іздейміз бізге керекті. Ол қандай жұмыс, кабельщик деген? Мысалы, көп адам түсіне бермейді ғой енді. Жалпы не істейсіңдер ол жерде? Кабельщиктің жұмысы жалпы негізі обычный үйлерге, бизнес орталықтарға, сонымен қатар бізде файбер деп аталады, оптоволокно. Соны тартамыз. Белгілі үйлерге телевизор қосамыз, модем, интернет, Wi-Fi, соның бәрін біз атқарамыз. Сонымен қысқасы, мынау интернетке, телефонға байланысты жұмыстың барлығын істейсіңдер ғой, иә? Кәдімгі линияда түсіре бересіңдер ма? Кабельде де тартып, бізде жалпы негізі 2 түрі бар. Стоптан тартамыз сигналды, жаңа кабельді. Немесе бізде жерде специальный тап деп аталады. Жасыл қораптар болады, соның ішінде біздің өзіміз точкаларымыз болады. Содан үйге прямойдан тартамыз. Немесе ауамен, жаңағы стоптан стопқа. Немесе жермен
үйге дейін тартамыз, кейіннен басқа команда келіп оны көмеді жердің астына. Ол енді түсінікті. Сонда бұл жұмысты қалай таптың сен? Жарайды, 3-4 апта сен тамақ тасып жүрдің. Ол енді стандарт иммигранттардың істейтін жұмысы. Иә. Оны енді табу оңай, барлық жерде бар. Мына кабельге сен қалай кірдің? Кабельге мен жалпы Роман деген ағам бар, осы жерде өзі жұмыс істеп жүргеніне біраз болды кабельдің жұмысында. Және Қуат деген ағам бар. Сол кісілер осындай жұмыс бар, сенің жасыңа да как раз сәйкес келеді. Неге жұмыс істемеске деп осы жұмысты ұсынды маған. Кейіннен мен де қызығып, солардың арттарынан жүріп көрдім, заявка беріп. Сөйтіп жүрген соң ұнап кетті. Мінекей біз келесі заказға келдік. Қазір мен сигнал тексеріп жатырмын. Ол сигнал бізде анау жақтан келіп жатыр міне. Столбтан. Бұл үйде 2 адам тұрады екен, 2-ге бөлінген. Принттер модеміне барып жатыр. Линия осы. Біз бұны былай тексереміз. Бізде тонер деп аталатын нәрсе бар. Оның жалпы түрлері көп, бірақ менде 2 түрі бар. Қысқасы, осы жердегі қазақтар көмектесті. Иә, қазақтар көмектесті маған. Енді мысалы тағы да жаңадан келетін қазақтар осы жұмысқа кіргісі келсе, сен көмектесе аласың ба? Жұмысқа қабылдаулары мүмкін ба? Орындар бар ма? Мысалы басқа штаттардан қазақтар болуы мүмкін, немесе қазір Қазақстанда отырып, қолында визасы бар, міне келейін деп жатқан азаматтар болса. Иә, негізі жаңағы любой адам кіруге болады біздің жұмысқа. Главное social security деп айтамыз ғой. Сондай жаңа документтерімен дұрыс болса болды. Бізде қазір адамдар қажет, керек деп айтсам да болады. Оңай негізі, көмектесе аламын, қалай кіруге болады. Яғни сен айтайын дегенің, ол көрермендерге түсінікті болу үшін айтайық, ол жұмыс істеу рұқсат қой енді, иә? Иә. Тек social security емес, енді жаңағы жұмыс істеу рұқсат, яғни work permit, ол да болу керек шығар, иә? Иә, ол болу керек. Ол міндетті түрде ма? Міндетті түрде. Өйткені мысалы Uber деген такси бар ғой, тамақ, оған work permit ешкім сұрамайды. Social security студенттерде алуына болады ғой, сөйтіп алып алады да, солар Uber істеп жүре береді. Бірақ сендердің жағдайларында олай болмайтын шығар, иә? Иә, біздің жағдайда work permit сұрайтын шығар. Иә, оның бәрін тексереді бізде. Кәдімгідей системадан бәрін тексеріп, бәрі дұрыс өткен соң сосын қабылдайды. Яғни бұл жерде айтпақшы болғаным, мысалы турвизамен келген адамдар, яғни жұмыс істеп кете алмайды, иә? Жұмысқа рұқсаты болмаса істей алмайды. Кез келген адам істей алмайды. Иә, істей алмайды кез келген адам. Осы жерін ашып айту керек енді, өйткені түсініспестік болуы мүмкін. Енді сен енді адамдарға ең қызығы ақша ғой. Иә. Сен өзі жалпы сендерге сағатына төлей ме, күндігіне төлей ме, өзі төлемі қандай, және жобамен қанша табасың? Бізде негізі зарплата дейміз ғой, төлемақы әртүрлі, апта сайын аламыз, 1500-нан 2000-ға дейін барады. Жақсы күндері 2500-ға дейін табуға болады. Негізі адамның күніне жұмыс істегеніне байланысты біз әр заказ сайын аламыз ақшаны. Сағатына төленбейді бізге. Яғни көп жұмыс істесең, көп аласың дегенде ғой. Егер жай жұмыс істеп, тезірек бітірмесең жұмыстарды, аз ақша алып қалуы мүмкін. Яғни осы жерде мен сұрамаппын, сен істейтін компанияның аты, мен оқып отырмын, Spectrum, иә? Иә, Spectrum компаниясында істеймін. Мінекей. Иә, міне жазылып тұр, Алишер Дилдахметов дейді, контрактор екенсің. Сен сонда жаңа контракт бойынша ақша аласың, иә? Иә. Сен яғни штаттағы штатный адам емессің, сен контракторсың. Сен істеген жапқан заявкаңа байланысты ақы төленеді, иә? Енді былай айтайықшы, мысалы, бір заявкадан қанша ақша істеуі мүмкін? Жаңағы нәрсе түсінікті болды, аптасына $1500, 2000, 2500-ға дейін алуы мүмкін. Ол кезде көп жұмыс істесең, көбірек табасың, иә. Ол түсінікті. Енді сенің бір заявкаңды орташа қанша табасың? Мысалы, күніне неше үйге барасың? Менің сұрағым сол ғой, қанша жұмыс істейсің дегенде. Күніне біз 5, 6, немесе 7, жаман күндері 2-3 үй болып қалуы мүмкін. Жалпы бір заказ орта есеппен бір $60 болады. Бір заказ. Бір заказ, иә. Ал көп деген 90-ға дейін барады шығар. Бір заказдан? Иә, бір заказдан. Яғни $90 болса, мысалы, 4-5 заказ болса, $500-400-ға дейін тауып кетуге болады. Кейде $200-300 болады. Иә, бізде бірақ тек установкамен айналыспаймыз. Бізде кейбір жаңағы жағдайлар, ситуациялар болады. Клиенттің жаңағы телевизорның пульті істемей тұрады. Соған келесің, заявкаға қарайсың, батарейкасын салмап тұр ол пультқа. Сосын біз тұрамыз да пультқа батарейкасын салып, сондай жұмыстардан $55 алып кетеміз. Сондай да жағдай болады бізде мысалы. Оңай заказдар, қиын заказдар. Сонда келіп,
ана адамның пультқа батарейка салуға миы жетпей тұр. Сен келіп батарейка салғаның үшін $55 алып тұрсың. Иә. Кейбіреулері болады. Керемет. Жаңағы батарейканы наоборот салып қояды. Теріс. Теріс салып қояды. Жаңағы сондай ситуациялар болады. Сол кезде кішкене қуанасың да, келіп салып кетесің, ақшаны алып 5 минутта алып кетесің. 5 минутта, иә. Кіріп шығып. Өкінішке орай маған мынаның ішіне кіру керек болды. Енді қазір киінемін. Полностью комбинезонды киіп алайын. Мінекей осындай комбинезонды киіп аламыз. Бетіме полностью маска киіп алсам болатын еді, бірақ терлеп кетемін қатты. Сондықтан да осылай киейін деп отырмын. Ең бір көп ақша тауып қатты қуанған күніңді айтшы. Қатты қуанған күнім күніне 9 жұмыс жасағанмын. Ол кезде қателеспесем 450-ден аса таптым. Бір күнде? Бір күнде. 450-ден аса. 450-ден аса. Бірақ 500-ге жетпейді, соның арасында 450 мен 500-дің. Ол максимум тапқан күнім. Максимум тапқан күнім, иә. 9 жұмыс жасадым сол күні. Асықпай өткен бәрі. Қиын да болды, оңай да болды. Бірақ өзім білмей қалдым, соңында қарасам 9 жұмыс болыпты, есептесем 450-ден асып тұр. Енді сол $450 тапқан күні қанша сағатың кетті? Қанша сағат жұмыс істедің деп ойлайсың сол күні? Жобамен? Жобамен ба? Бір 9-10 сағаттай деп ойлаймын. Өйткені менің графигім таңғы 8-ден 5-ке дейін. Кейбір кездер болып қалады, заказда 3-4 сағатың кетеді да, үйге 9-да келесің, түнгі 10-да келесің. Менің рекордым 6-ға дейін жұмыс істеп жүрген кездері 10:30-да келгем үйге. Енді ең бір жұмысқа шығып аз тапқан күнің қандай? Қанша ақша? Аз тапқан күнім ол 55 шығар. $55. Яғни бір-ақ заказ. Бір-ақ заказ. Қысқасы барып пульттың батарейкасын айырбастап келгенің үшін. Иә, сол үшін сияқты болды ғой. $55 алдың. Иә. Қалай аласың жұмысты жалпы? Жалпы бізде жұмыс қалай келеді саған? Біреу хабарласып, "Әлішер, ертең жұмысқа шық" дейін ба? Жоқ әлде түс көресің ба? Қалай келеді? Жоқ. Бізде определенный телефондар болады. Бір маркаде ғана істейді ол приложение. Күнде таңертең өзінің приложениесі бар сол компанияның. Күнде таңертең біз тексереміз, сағат 8-ге уже бір жұмыс дайын тұрады. Иногда күнге сразу жұмыстар беріп тастайды, 5-6 жұмыс. Соған дайын отырасың, немесе жаңағы таңғы 8-де бір жұмыс тұрады, соны барып істейсің да, уже әр жұмыс сайын, точнее беріп отырады да жұмыстар. Күтіп отырамыз, иногда күтіп заказдарды. Кейбір кезде таңертең бір жұмыс жасап тастайсың, сағат 4-ке дейін отырасың, машинаның ішінде күтіп, заявкаларды, өтініштерді, яғни күтіп отырасың да сағат 4-те қой, үйге жылжиын деген кезде, үйге келген кезде бір жұмыс беріп қалады сағат 4-ке. Сондай кездерде болады. Әлішер, енді жұмыс болғаннан кейін қиыншылық та болады, қызық та болады. Бір ойында қалған бір қызық уақиға бар ма? Осы жұмыс істеп жүрген кезде. Қызық оқиғаларды айтсам, басыңнан өткен өзіңнің. Басынан өтсе, енді қанша деген бұл шетел ғой енді. Иә. Бөлек мемлекет, Қазақстанға ұқсамайды дегендей. Менде болған қызық оқиғалар өте көп негізінде. Қазір есіме түсірсем, осы жаңадан жұмыс істеп жүрген кездерде бір клиенттің үйіне келгенмін, интернетін қосуға. Сол кіре берсін оң жағында отырғанмын, бұрышта модемге қарап, загрузкасын күтіп. Кейін есік ашылды. Мен ойлағанмын, кішкентай балалар кірген шығар деп. Бізге өткен жұмыста кішкентай балалармен сөйлесуге де ештеңе істеуге болмайды. Тек клиенттің өзімен ғана сөйлесеміз. Сөйтіп бұрышта жаңағы модемнің загрузкасын күтіп отырғам. Сол жақ шетінен біреу түртеді, қарамаймын, қарамаймын. Сен бала деп отырсың ғой? Бала деп отырмын, иә. Әлі отырмын, біреу түртеді, қарамай отырмын. Содан кейін жарайын деп қарап қалсам, үлкен иттің жаңағы беті тұр, ауызы тұр, тұмсығы тұр бетімде. Соған түсінбей резко бой тұрып қалдым да, кейін аяғымнан сәл тістеді. Одан кейін ана итті тепкілеп, жаңа клиент жүгіріп келіп, ойбай деп, ол итін клеткаға қамап, сондай қызық жағдай болған. Жалпы адамдардың қарым-қатынасы қандай? Сен кіргенде жақсы қарсы ала ма? Мысалы, сол туралы айтып берсең. Иә, негізі, мысалы бір үйге кірдің, қалай қарсы алады? Адамдар негізі жақсы қарсы алады бізді. Компания атын айтып, осылай келдім, интернет қосамын деп сәлемдесесің. Кейін жақсы қарсы алып, болмаса жаңағы чаевые дейді ғой, соңында сондайын беріп кетеді, жақсы сөйлессең ол клиентпен. Яғни ақша беріп кетеді. Иә, ақша беріп кетеді, немесе кел тамақ ішіп кет, бізден чай іш деген сияқты айтатын кездер болады бізде. Сондай жақсы клиенттер бар. Енді оғанда қарама-қайшы басқа да клиенттер бар, которые біз келеміз, жақсы қарсы алады, басында, соңында айқай-шу шығарып, кет менің үйімнен, керек емес, қой уже деген сияқты. Ондай да болады, иә? Иә, ондай да болады. Жаңа енді бір қызықты айттық қой, өзіңнің
бір осы жұмыс барысында көңіліңді түсірген бір қызық оқиға бар ма? Мысалы, ұнамаған, сондай бір кейде Қазақстанға осы үшін кетіп қалған келген кездер болды ма? Кетіп қалған келген кездер қиын сәттерде ғана ойлайсың сондайды. Мысалы, кейбір заказда 3-4 сағат жаңағы біз лестницаға шығамыз ғой. Ой, точнее, столбқа шығамыз ғой лестницамен. Сол кезде жаңағы физически ауыр ситуациялар болады, жағдайлар. Сол кезде ойлап кетесің. Және де қалай айтсам болады, клиенттармен сөйлескен кезде де бағана айтқандай өмірімде бір өте тоже қызық ситуация болған. Жаңағы мен өзім сағат 12-дегі өтінішті жаңағы заявканы жұмыс істеп жатырмын. Сол жұмыста сағат деген 3:30 болған, маған диспетчерлер 3-ке жұмыс берді. Келесі жұмысты, Иә, келесі жұмысты 3-ке берді, бірақ олар көріп тұр мен жұмыс істеп жатқанымды әлі. Сөйтіп, ол заявкаға мен сағат 4-те барғанмын. Клиентқа бейджігімді көрсетіп, міне келдім, устанавливать етемін деп айттым. Олар жақсы қарсы алған мен негізінде. Кел, кір деп көрсетіп, жаңағы басқа да компания бар оларда. Соны алып тастадық, мінекей осы жерге жаңағы модемді қойсаң болады деп айтқан. Жарайды деп қарап отырмын, ойланып, қай жерден қойсам екен деп, жаңағы кабельді қай жерден өткізсем екен деп. Сөйтіп ойлап отқан кезде, жаңағы клиент мен бетіме қарап тұрып айтады, менің қазір пистолетім болса сені атып тастаушы едім деп ше. Соны қарадым да клиентқа қуама деп ше. Қуама деп соны заттарымды жинап кетіп қалдым. Ондай кездерде біз диспетчерге айта аламыз. Айтады ғой, небезопасные условия деп, қауіпсіз деп ше. Сөйтіп айтамыз, олар сразу жұмыс жауып. Сен себебі не үшін деп ойлайсың ол адамның? Сен кешіккенің үшін ба? Мысалы, сен білмеймін. ренжіскен жоқсың ғой. Жоқ, ренжіскен Ол үйіне жоқпын. кіргізбей қоюы да мүмкін еді ғой. Сені Иә. кіргізді, дұрыс қарсы алды, Мгм. орнын көрсетті. Негізі кешіккен үшін жынданатын болса, ондай менде тоже ситуациялар болды. Клиенттер кіргізбейді үйіне. Кешіктің болды, мен уақытым жоқ деп айтады. Ол кісілер мені жақсы қарсы алып, кел, мені осы жерге қойсаң болады деп бәрін түсіндіріп, соңында бетіме қарап сөйтіп айтты да, атпасайын Бірақ сені деп. айғайламай, былай, Айғайламай. жай дауыспен айт. Иә, иә. Ал мінекей бағанағы айтқандай бітірдім жұмыста. Тура бағанағы жұмыс сияқты болды, только кабель прямой келіп тұр екен далаға. Все. Әне осындай районда жұмыс істедім мен. Осындай үйлер. Қазір Дима деген коллегама бара жатырмын. Көмек керек сияқты. Жұмысқа кіру үшін не керек өзі? Бұл жұмысқа кіру үшін? Иә, мысалы сен немен кірдің? Мысалы, инструмент алу керек па? Көлік өзіңдікі ма? Жоқ әлде компания саған көлік бере ма? Жалпы қалай жүресіңдер жұмыста? Иә. Бізде негізі жұмысқа инструменттарды өзім сатып алдым мен. Машина өзімдікі, бірақ компания машина береді арендаға. Ай сайын төлеп отырасың оған. Бірақ инструменттардың бәрін өзіміз аламыз. Компания бізге тек контрактор болған соң нелер ғана береді, материалдар дейміз ғой, кабельдер, жаңағы тағы да басқа саймандар береді. Солардан аламыз, ал негізінде жаңағы бүкіл инструменттер, машина, бензин бәрі өз қалтамыздан кетеді. Себебі сендер контракторсыңдар. Иә, себебі контрактор. Яғни клиентқа барған, келген бәрі өз қалталарынан бензиннен төлейсіңдер. Олар тек жаңағы заявка, бағана айтқан $90, $80, $100 береді, болды. Бәрі соның ішінде, иә. Сен жұмыс істейтін, яғни баратын қашықтықтар өте алыс па? Мысалы, сенің үйіңнен қандай райондарда жүресің? Қашықтықтар өте алыс негізінде. Қазір қайта жақын бере бастады бір-біріне заказдарды. Бұрын бізден ана жерде майлмен есептейміз ғой. 200 майл болып қалатын, 150-200 майл жүреміз. Бір күнде? Бір күнде. Бұл 200 майл деген 300 километрге жуық қой. Иә. Сонда бір күнде бұрын 200-300 километр жүріп тастайтынсың, иә? Иә. Қаншалықты бұл жұмысты жақсы көресің және осы жұмыста қанша уақыт қалмақ ойың бар? Жалпы қазір бұл жұмыстан кеткім келіп жүр. Өйткені қашап кеттім десем де болады. Физически емес, но клиенттармен сөйлесу ол бөлек, жаңағы физикалық жұмыстар ол бөлек негізінде. Өйткені әр клиентпен сөйлесу, оларды жағу деген сияқты тілін табу. Тілін табу, иә. Энергияны алып тастайды негізінде тоже. Соған байланысты қазір уже басқа да жолдар қарап жатырмын, басқа жұмыстарды. Өйткені маған ұнамай кетті десем де болады. Яғни жалықтың ғой енді. Жалып кеттім, иә, шынымен де. Әркім несін тіл табысып дегендей. Алдағы пландарым қалай айтсам болады, ол жаңағы IT сферасына барғым келіп жүр. Алдағы пландарым, соған қазір жол тартып жатырмын. Бұйыртса, осы оқуымды бітірдім уже, бұйыртса ауысам деген ойларым бар. Яғни
сенің келесі кезеңің ол IT саласы болмақ Иә. қой енді. Енді IT саласын тезірек бағындыруын тілейміз. Жасың не бар, 20-да, бәрі Иә. алдыда. Әрине, мүмкіншілік деген өте үлкен. Әрине, IT саласына барам дегенің өте қуанып отырмын. Ол салада енді ақша да бар, перспектива да бар. Иә. Барлығы енді қазір IT мен роботтар келе жатыр ғой. Бұл жұмыстың бәрін кейін роботтар істейді. Мінекей құрметті достар, заказдан шықтым қазір ғана. Оңай заказ шықты. Не істедің, клиент қандай, не істеу керек деген сияқты бәрін жазсаң болады. Фотоны бірге прикреплять етіп, кодтары өзінің. Соны жабамыз және финишті басамыз. Сөйтіп, заказды біз жабамыз осылай. Шығындарын есептеп көрейікші. Мысалы, сен айттың ғой, бір күнде $450 тапқан күні, жобамен сондай күндері қандай шығын шығады? Жалпы бізде кететін шығындар ол ең бастысы бензин ғой. Аптасына $150 кетеді. Өзімнің машинамның расходы. Май ауыстырамыз, май ауыстыруына кетеді. Және сонымен қатар тамақты айтатын болсам, тамақты үйден алып кетемін мен. Обедті үйден салып алып, үйде жеймін. Кейбір кездері ғана болмаса сатып алған. Ал былай негізі үйден алып келіп, соны жеуге тырысамын. Сонда сендердің негізгі шығындарың ол тек сол бензин болып тұр ғой, Иә. Көліктің әрине егер сервис жасау керек болса ол, өйткені сендерге керек құрал саймандарды өздері береді. Модем ба, кабель бар, ол компаниядан аласыңдар. Инструментті енді бір-ақ рет аласың ғой, болды. Сен сол инструментке қанша ақша жұмсадың? Инструментке бір рет алғанда $1000 кеткен шығар, шыны керек. Бұл жұмысты бастағысы келген адам қанша ақшамен бастай алады? $1000 керек болады негізі. $1000 бастау үшін $1000 керек болады. Содан кейін көлік керек. Көлікке не бар ма? Мысалы, требование дейді ғой, қандай болу керек? Сондай бір не бар ма? Компания тарапынан көлігіңнің түсі ақ болу керек, болмаса басқа болу керек деген. Негізінде ондай шарттар жоқ. Шарт. Иә, бізде ондай жоқ. Керек десең, кішкентай машинамен де жұмыс істесең болады, үлкен машинамен. Бізде командамызда жұмыс істеп жүргендер бар, мысалға, кішкентай машинамен, жаңа айтамыз ғой. Prius, иә, Priuспен жұмыс істеп жүргендер де бар. Ол просто өзіңе байланысты. Егер шамаң келгенше аласың, мысалға, кішкентай машина болса, сонымен де жұмыс істеп, кейін үлкен аласың. Просто машинаның чем үлкенірек, жаңа минивэн дейміз ғой, ішінде заттарын көп сияды, кабельдер, бәрін тасып жүресің өзіңмен бірге. Оның бәрі сыйса жақсырақ болатын еді негізі. Вот сондай. Желательно үлкен алған дұрыс. Енді мына көрермендерге қызық болып тұр ғой. Әлішер инструменттері қандай екен, Әлішердің машинасы жалпы қандай екен деп соны бізге көрсете аласың ба қазір? Иә, көрсете аламын, жүріңіздер. Онда кеттік. Әлішердің құрметті көрермендер, қазір барып енді Әлішердің машинасын көрейік. Иә. Мен өзіме де қызық болып тұр сол. Ал енді жақындап Әлішердің машинасын көріп жіберейік. Ал Әлішер, машинаңмен таныстыра бер. Ал енді мынау Toyota Sienna 2013 жылға қызық түсте. Алдында қазақстандық номерімізді қойып қойған осылай. Бәрекелді, міне патриот жігіттер. Иә. Америкада Қазақстанның номерімен жүретін жігіттер. Ал мінекей, сіздерге инструменттарымды көрсетейін, жалпы қандай инструменттер тасимын өзіммен, бізге не керек жұмысқа. Бәрекелді. Әрқайсымызда, әр техникта осындай коробка болады, чемоданчик, ішінде инструменттар зарядталады. Бұнымен біз сигнал тексереміз. Сигнал тексеріп, клиентқа келіп тұрған сигналды жөндейміз. Осы арқылы тексеріп, қандай келіп тұр екен деп. Бұл жерде менде модемдар әртүрлі. Бұл жерде residential, обычный тұрғын үйлерге қолданатын модемдар, роутерлар. Қалған бәрі инструмент. Шуруповер көріп тұрмын, мен танитын міне. Дрель, шуруповер. Биталар әртүрлі. Иә, мынамен біз кабель тартамыз трубалардың ішінен әрқандай. Мынау менде тек қана автоблокына арналған Fiber Kit. Бұның ішінде жаңағы файбер кабельдерін кигіземіз, дұрыстаймыз, кесеміз дегендей. Сол. Күшті. Артын көрсетейін қазір. Артындағы кабельдер. Мына лестница неше метр? Не деген ұзын лестница салып алғансың төбеге? Ішіне біреу көрдім. Бұл 28 фит. Бұл лестница. Кейбір ситуациялар болады бізде. Даже бұл лестница негізінде ашылады ғой екі бөлек қылып. Екі уровеньға. И бұның өзі иногда жетпей қалады бізге. Сол үшін кейбір ситуацияларда біз до конца бұны ашып, кейін страховкаға ілініп, сөйтіп шығып, кішкене. Бұл да қысқалық етеді дейсің ғой? Иә, бұл да қысқалық етеді. Негізінде минимум осындай болу керек бізде. 28 фиттік. Желательно 30 тасу керек.
Мхм. Багажникта менде кабельдерді көрсетейін бізде қалай көрінетінін. До конца Лестница тіреп тұр ғой, иә? Бүйтіп кіре Иә. саламыз, болды. Мхм. Ал енді багажниктан бізде осындай вид. Мынау бізде коакс деп атаймыз, осындай кабельдар. Мына жерде файбер кабельдар. Әлішердің көлігінің іші міне толы. Сиена деген кішкене көлік емес, енді соның өзін мынандай инструменттермен толтырып тастаған. Жаңа сұрап жатырмын ғой, қандай көліктер. Жігіттер Приусқа бұның бәрін қалай сыйғызады екен, енді мен өзім онша сене алмай отырмын. Бірақ Иә. дегенмен мүмкін аз алып шығатын шығар. Иә, Керемет. осындай запаспен өзімізге тасып жүреміз, өйткені Мхм. мен тұратын жерден складқа дейін 30 минуттай жүресің, пробка болса 40 минуттай. Осы аймақта өзіміз 3 техник жұмыс істейміз. Көбінесе қалғандарының бәрі юг жақта жұмыс істейді. Қаланың басқа Қаланың бетінде. басқа бір шетінде жұмыс істейді, иә. И сонымен үшеуміз көптен алып бір-бірімізбен бөлісіп сөйтіп жүреміз да. Мен енді қазір видео түсіріп жатып, Әлішердің шын номерін көріп тұрмын, мынау. Номерің әдемі екен. Алиш Иә. KZ дейді. Көрдіңіздер ме? Әлішер қай жақта жүрсе де KZ-ті ұмытпайды екен міне. Иә, бір қызығы, Мхм. клиенттардың ешқайсысы Мхм. 100%-дан бір 97% шығар, ешқайсысы білмейді Қазақстанның қайда екенін, ондай ел бар екенін де білмейді. Көп жаңа клиенттер интересоваться етеді, алдында менде қазақстанский номер тұр ғой. Соның флагына қарайды, бұл қай елдің флагы деп. Қызығады, сұрайды. Өте әдемі екен деп біздің флагты. Сонымен түсіндіремін, бұл Қазақстан осылай осы жерде орналасқан деп оларға қызық болады. Но басқа да клиенттер болған, который білет Қазақстанның қайда екенін. Және Димашты тыңдайтындар бар біздің. Мәссаған. Жаңа боксшымыз бар ғой, Геннадий Головкин, соны білетіндер бар. Шавкат Рахмонов, жаңа ағаларымызды білетіндер бар. Сондай кейбір клиенттер кездеседі енді бізге. Ал Әлішер, мына бүгін енді уақытыңды бөліп, осындай керемет машинаға тур жасадың. Мына біздің көрермендерге өзіңнің мына тәжірибеңмен бөлістің. Жұмысқа қалай кіру керек? Енді өзің жаңа айттың ғой, жұмысқа егер кірем деген адамдар болса, көмектесе маған хабарлассын деп, иә. Яғни көрермендер, егер осы Америкада болсаңыздар, немесе келуді жоспарлап, осындай жұмыс қызықтырған болса, комментарийға жазыңыздар. Әлішер міне көмектесуге тырысады. Комментарияның бәрін қарап отырамын, достар. Жазыңыздар, бөлісіңіздер ойларыңызбен де, пікір қалдырыңыздар, обязательно. Бәрілеріңіздікін өткізбей оқимын. Сұрақтарыңыз болса, қосымша жауап беріп отырамын бәрілеріңізге. Әлішер, енді мынау бүгін алтын уақытыңды бөліп келгеніңе рахмет. Тағы да айтамын, жас болсаң да бас болып, міне мынандай көлікті жүргізіп, жаңа қауіпті болса да адамдардың әртүрлі бар, үйлеріне барып осындай жұмыстарды жүрексінбей жасап жүргенің үшін сенімен мақтанамыз. Қашанда жолың ашық болсын. Мына бағана айттың ғой, IT саласына бет бұрғалы тұрмын деп. IT саласында жолың ашық болсын деп тілейміз. Сен сияқты қазақтың пысық жігіттері, міне алдына да артына да қызы деп жазып алған, яғни Қазақстанды сүйетін патриот жігіттер қашанда қазақтың көк туын желбіретеді деп ойлаймын. Қазақтың жігіттері сапалы болса, қазақтың жігіттері жаңа әр жерде жақсы қызметтер істеп жүрсе, біз де қуанып, мақтанып отырамыз. Менің бұл YouTube каналды бастаған себебім де сол. Себебі мен былай орыс тілді каналдардан көп адамдар түсіріп жатады. Сонда біздің жастар ойлайды, орыс тілділер ғана сондай мықты ма деп. Жоқ, біздің өзіміздің ауылдан шыққан қазақтың жігіттері де қандай мықты, міне. Әлішер соның бір үлгісі деп айта алатын едім. Себебі 19-20 жаста осындай дүниелерді жасап жүр. Және мен әлі де Әлішер сияқты талай азаматтарды түсіретін жоспарым бар. Ал Әлішер, кездескеніңе көп рахмет. Аман-есен бол. Хабарласамыз. Сәлем айт. Иә, жақсы. Аман болыңдар.